Соңғы тәуліктерде түскен қар автокөліктерге де жаяу жүргіншілерге де қиындық туғызды. Бұл әрі қаланың коммуналдық қызметтерінің жұмысын еселей түсті. Қазір көшелерде мердігер ұйымдардың жұмысшылары қар аршумен айналысып жатыр. Дегенмен қардың қалыңдығы өткен жылмен салыстырғанда біршама есе төмен деп отыр мамандар. Қазір тауып үйілген қарды көрмейсіз. 1000 тонна таза тұз қосындысы бар, 1500 тонна тұзбен құмарласқан қосынды бар. Бірінші кезекте қаланың жаңағы бірінші даңғылдармен, остановкалармен, көпірлермен қиылыстар себіледі көктайғақтың алдын алуға. Тұрғындардан арыз шағымдар бар. Көшенің алдындағы ана суға кету қаупі бар көшелер қазірден бастап звондап жатыр. Қала бойынша суға кету қаупі бар көшелердің қарын осы ақпан айының басынан бастап шығара бастаймыз. Ол бәрімізге белгілі жаңағы Москва ауданы, Құрмыш ауданы, Шанхай ауданы, ГМЗ аудандарынан сол ақпанның айының 15-сінен бастап жаңа екі қоқыс қартынесіне шығара бастаймыз массалы өзі. Қыс басталғалы қала сыртындағы қоқыс орнына 110 мың тоннадан астам қар шығарылған. 7 мердігердің 140 арнайы техникасы күні-түні кезекпен жұмыс жасауда. Оның 85-і қала ішіндегі жұмыстарға жұмылдырылған. Ал автокөлік жолдарындағы мұзды жібіту үшін мердігерлер 1000 тонна құм мен 1500 тонна тұз құм қоспасын әзірлеп себуде. Ақпан айынан бастап тұрғын үйлер аумағында, ауылдық округтерде Мәскеу мен Құрмыш аудандарында қарашу жұмыстары қарқын алады. Көктем мезгілінде суға кету қаупі бар аумақтардың тұрғындары осы бастан қамданып, аулаларын қардан тазартып қойғандары абзал. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.